Енді тақырыпты мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы Жандос Дүйсенбиев пен тарқатайық. Жандос Жұмабайұлы, кеш жарық. Расымен енді осы салық тақырыбы қызу талқыланып жатыр ғой, жаңа Ерұлан мырза да айтып өтті. Дегенмен осы мобильді аударымдар қай уақытта тексерілетінін қысқаша нұсқа айтып берсеңіз. Барлық мобильдік аударымдар тексерілмейді. Тек қана ай сайын 100-ден астам әр түрлі азаматтардан түскен аударымдар және 3 ай қатар аударылған жағдайда салық органдарының бақылауына алынады. Бұндай ақпараттар бізден банктан жыл сайын алынып отырады. Мысалы, 2023 жылы мемлекеттер қызметкерлері бойынша және олардың жұбайлары бойынша ақпаратты алдық банктерден. Биыл мемлекеттік мекемелердің және ұлттық компаниялардың қызметкерлері және олардың жұбайлары бойынша ақпаратты аламыз. 2025 жылдан бастап жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары және жұбайлары бойынша ақпаратты аламыз. Ал 2026 жылдан бастап қалған халықтың бөлігі бойынша ақпаратты аламыз. Жандос мырза, енді сарапшылардың кейбірі үкімет шағын бизнеске бақылауды күшейтіп, қысымды көбейтіп жатыр деген пікірді де айтып жатыр. Мысалы, неге ірі кәсіп субъектілерін тексермейді, жер пайдаланушылар, жер қойнауын пайдаланушылар деген қатысты. Осыған не дейсіз? Бұл пікірмен келіспеймін. Керісінше, ірі бизнес салық органдарында ерекше бақылауда және үнемі мониторинг тексеру жүргізіліп отырады. Сіз айтқан жағы жер қойнауын пайдаланушылардан 2023 жылы 10.6 триллион теңге салық түскен. Оның ішінде 561 миллиард теңге салық бақылау арқасында қосымша бюджетке өндірілген. Бұдан әрі салық органдары нарық конъюнктурасы және жағы жер қойнауынан өндіріліп атқан өнімдердің бағаларын өзгеруіне байланысты жыл сайын талдау өткізіп, салық ставкаларын өзгертуге ұсыныстарын енгізіп отырады. Мысалы, 2023 жылы металл бағасы өзгергенге байланысты Таукен өнеркәсіптігінде біз жағы салық ставкасын өсіріп 160 миллиард теңге осының арқасында қосымша өндіріп алдық. Бұдан әрі ең ірі 249 салық төлеуші салық органдарында мониторинг ретінде тіркелген. Бұлардан 2023 жылы 3 триллион теңге өндіріліп алған. Ол 2021 жылымен салыстырған кезде екі есе көп болып табылады. Көп рахмет, Жандос мырза. Өкінішке қарай бізде енді уақыт шектеулі. Сондықтан келесі эфирлерде осы мәселелерді талқылаймыз деген үміттемін. Рахмет.